Келер жылы Нур-Султан қаласының бірқатар аудандары газдың игілігін көре бастайды. Мұны үкіметтегі баспасөз мәслихатында энергетика вице-министрі Мұрат Жүребеков айтты. Сұйық отынды тұрғын үйлерге тарату ісін әкімді көктем шыға қолға алмақ. Қала ішіне газ тарту үшін 9 кешен керек. Қазір алтауының құрылысы басталып кеткен. Алдымен көгілдір отын жылу орталықтарына Көктал-1 және 2 агроқалашық аудандарына келеді. Әкімшілік құбырды әр үйдің іргесіне дейін тартып береді, ал табалдырықтан ішке енгізу үй иесінің қалтасынан төленбек. Өлшеуіш құралдарында әкімшілік өз есебінен орнатпақ. Естеріңізге сала кетейік, қазан айында Қызылорда Нұр-Сұлтан магистралі Елорда іргесіне жеткен болатын. Ешкенде өзіңізге байланысты, мысалы, орташа неде сізде 2-3 қабатты үй болатын болса, сізге мысалы жаңа жерде 3-2 қабаттарыңызда жаңағындай душ бар, кір жуғыш сондай қоятын болсаңыз, мысалы сізге мықтырек пеш керек. Ну, квадратураға байланысты ғой, мысалы ең арзандар 150-200 шаршы метрге, мысалы пештер 150 мың теңгедей тұрады. Ал енді негізі сізде 200 шаршы метрден 300 шаршыдан көп болса, ондай пештер 300 мыңға дейін барады.